қауымы үшін жағымды жаңалық. Алдағы уақытта ұстаздар қауымына 92 мың теңгеден бастап 185 мың теңгеге дейін қосымша ақы төленетін болады. Аталған үстемақы қай ұстаздарға тиесілі? Оны кімдер ала алады? Тақырып қызықтырса, видеоны қарап шығыңыз. Достар, арнамызға жазылып, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне ғылым және білім беру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңына қол қойды. Ақорданың мәліметінше, заңға енгізілген түзетулердің бірінші блогы педагогтар мен ғылыми қызметкерлердің материалдық жағдайын жақсартуға бағытталған. Атап айтқанда, белгілі бір ғылыми дәрежесі мен